Назарларыңызда жаңалықтар. Ассаламу алейкум, студияда Жамбыл Зинулла. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мамандары әлемді алаңдатқан коронавирус қандай жағдайда адамнан адамға жұғатынын түсіндірді. Айтуынша, ауру қоздырғышы науқастың симптомдары анық байқалғанда ғана таралады. Ал егер дерттің белгілері болмаса, вирустың адамнан адамға жұғуы екіталай. Вирусологтар ауру түшкіріп пен жөтел арқылы тез тарайтынын айтады. Қазақстан коронавирусты анықтайтын препараттар алды. Белгілі болғандай, Роспотребнадзор Еуразиялық экономикалық одақ пен тәуелсіз мемлекеттер достастығы елдеріне коронавирустың жаңа түрін анықтайтын зертхана зерттеуінен шыққан препаратты жіберді. Бұл туралы осы қызметтің ресми сайтында хабарланған. Айта кетейік, вирусты анықтауға арналған ресейлік тест жүйелердің қажетті мөлшері серіктес елдерге өтеусіз негізде берілді. Соңғы 14 күн ішінде Қытайға барған шетел азаматтары енді ақыш аумағына кіре алмайды. Ал саяхаттан елге оралған американлықтар міндетті түрде карантинге жатқызылады. Бұл туралы Нью-Йорк пен Нью-Джерси штаттарының әуе және теңіз порттары басқармасының директоры Рик Коттер мәлімдеді. Еске сала кетейік, бүгінгі дейін құрама штаттарда коронавирусты жұқтырудың 9 дерегі тіркелген. Хубей провинциясында болған ақш азаматтарында ауру белгілері байқалған жағдайда, олар шұғыл түрде Белвы мен Ямайка ауруханаларына жөнелтіледі. Ал сырқат симптомдары анықталмаған кісілер міндетті түрде 14 күндік карантинге жатқызылады. Өз кезегінде Қытай билігі Ухань қаласында салынып жатқан екі емдеу мекемесінің бірін аяқтады. 1000 орындық ауруханада коронавирус дертін жұқтырған науқастар емделеді. Айта кетейік, құрылыс жұмыстары 23 қаңтарда басталып, небәрі 8 күнге созылды. Көршілес Қытайдағы дүрбелең қазақстандықтарды да алаңдатып қойды. Жерлестеріміз жұқпалы аурудан сақтанудың әзірге ең тиімді жолын тапты және жаппай медициналық маска сатып алуға көшті. Бетперде саудасының жүріп тұрғаны соншалық оңайлықпен таппайсыз деп қынжылады кей тұрғындар әлеуметтік желіде. Бетперде жетпей жатыр деген ақпар рас па, жалпы ол жұқпалы індеттен қаншалықты қорғайды? Бұл туралы тілшіміз айтып берсін. Қаладағы кей дәріханаларда медициналық бетперде жоқ. Бұған журналистік зерттеу барысында көз жеткіздік. Әсіресе қаланың оң жағалауында сұрау салғанымызда жоқ деген жауапты жиі естідік. Маска есть? Нет, маска. Разобрали? Да, всего не продали. Қазір интернет дамыған заман, сондықтан дәріханадан таппағаныңызды онлайн дүкендерден сатып алуға мүмкіндік бар. Тіпті үйіңізге дейін жеткізіп береді, тек ақшасын төлесеңіз болғаны. Міне осындай интернет порталдарда науқанға қосылып, бетперде саудасының көрігін қыздырып жатыр. Мәселен, қарапайым бетперде 10 теңге, қара түсті 90, ал респираторлар мен көп мәрте қолдануға арналғандары 10 есе қымбат тұрады. Солардың біріне бізде хабарласып көрдік. По объявлению звоню, маска есть? Туб диспансерлерге арналған үш қабатты бетперделер бар. Олар адамды барынша қорғап, инфекциядан сақтайды. Арнайы респираторлар бар. Олар Алматыда және Қытай зауыттарында жасалған. Соңғылары шекара ашық кезде жеткізілген. Жалпы Қытайдағы індеттен келер қауіп болмаса да, мамандар адам көп жүретін жерлерде бетперде кигенді жөн сынайды. Әсіресе қазан, наурыз айларында жұқпалы аурулардың тарауы жиілей түсетін көрінеді. Бұл аралықты мамандар эпидемиологиялық маусым деп атайды. Сондықтан дәрігерлер бетперде киіп қана қоймай, оны дұрыс қолданудың да маңызы зор екенін айтады. Мұрынды жабу керек, ауызды жабу керек. Сонда вирус пен грипп вирустар бізге келмейді. Бұны 3 сағат бетперден 3 сағат сайын и кірлеген сайын кірлегенде жаңағы ауыстырып тұру керек. Соңғы күндері әлеуметтік желілерде медициналық бетперделердің қоры таусылды деген ақпарат тарады. Алайда жауапты мекеме өкілдері мұны жоққа шығарды. Тіпті алдағы уақытта қазақстандықтарды жұқпалы аурудан қорғау үшін үкімет қорынан 1,5 миллиард теңге қаржы бөлінетінін жеткізді. Рауан Мыңбаев, Нұршапағат Несіпбаев, Өмірбек Ізімов, Хабар 24. Ал Боливияда денге безгегі өршіп тұр. Елдің денсаулық сақтау министрлігінің хабарлауынша, бір аптаның ішінде дерттен 10 адам көз жұмды. Қазір денге безгегін жұқтырды деген күдікпен 9500 адам тексерістен өтіп жатыр. Ақпарат көздерінің хабарлауынша, Санта-Крус департаментінің өзінде 1200 адам ауру жұқтырған. Аймақта вирустың таралмауы үшін мамандар зарарсыздандыру жұмыстарын жалғастырып жатыр.
Айта кетейік, денге безгегі масалар арқылы таралатын вирусты жұқпалы ауру. Оған қарсы арнайы вакцина жоқ. Биыл дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы денге безгегіні қоғамның денсаулығына қауіп төндіретін 10 кеселдің біріне жатқызды. Статистикаға сәйкес, бұл дерттен әлем бойынша жыл сайын шамамен 22 мың адам көз жұмады екен. Шығыс Қазақстан облысының Шемонаиха ауданындағы екеуін жар қабақтан құлаған қар көшкіні басып қалды. Оның астында қалған 16 жастағы жасөспірімнің бірін достары құтқарып үлгерген, ал енді бірін таппаған соң құтқару көмекке шақырған. Іздестіру жұмыстарына жедел құтқару отряды мен полиция қызметкерлер, жергілікті тұрғындар жұмылдырылды. Баланың денесін құтқарушы иттің көмегімен тапты. Өкінішке қарай қалыңдығы 3 метр, қар астында қалған жеткіншек жан тапсырыпты. Төтенше жағдайлар қызметі тұрғындарға қазіргі маусымда аса сақ болуды ескертеді. Ал Австралияда жол апатынан 4 бала мерт болып, тағы 3-еуі жарақат алды. Қаза болған 4 баланың 3-еуі бір үйдің балалары. Белгілі болғанда жүргізуші мас күйде көлікке отырған. Жаңа оңтүстік Уэльс штатының полициясынан хабарлауынша, оқиға кезінде балалар жаяу жүргіншілерге арналған жол менгеле жатқан. Күдікті тәртіп сақшыларының қолына түсті. Қазір оған бірнеше қылмыс түрі бойынша айып тағылып отыр. Лондондағы көшелердің бірінде халыққа пышағала жүгірген ер кісіні полиция тапаншамен атып өлтірді. Салдарынан 3 адам жарақат алып, тәртіп сақшылары оқыс оқиғаны терроризммен байланысы бар деп бағалайды. Ұлыбритания астанасынан Ғалымжан Қараманұлы баяндасын. Лондон уақыты бойынша күндізгі екілердің шамасында еркісі дүкенге кіріп, адамдарға пышағыла жүгіреді. Одан кейін сыртқа шығып, велосипед мінген әйелді пышақтауға талпынады. Дереу оқиға орнына жеткен полиция қылмыскерге 3 рет оқ атып, көзін жойған. Жексенбілік уақыт. Көше жүргіншісімен дүкені көп Лондонның оңтүстік бөлігі. Оқиға куәгерлері түсірген мына кадрлерден полиция көлігінен түскен қарулы бірнеше офицерді көруге болады. Олар халықты әрірек кетулерін талап етіп жатыр. Кейін тәртіп сақшылары тапаншаларын қылмыскерге көздеп, 3 оқпен оны құлатады. Біздің терроризмге қарсы қолбасшылығының офицерлері тергеуді жоспарға сәйкес жүргізіп жатыр. Біз сондай-ақ полицияның іс-қимылына баға беретін тәуелсіз басқармамен де қарым қатынастамыз. Күдіктінің жеке тұлғасы ресми түрде нақтыланған жоқ, бірақ болған оқиғаға сүйене отырып, оның 20 жасар Судаш аман екендігіне сенімдіміз. Күдікті жақында абақтыдан босатылған екен. Жарылғыш зат нұсқаулығын сақтағаны үшін ол 3 жылдан астам уақыт қамауда болған. Қылмыс жасар алдында полицейлер Амманды жіті аңдыған. Операция кезінде денесіне байланған жалған жарылғыш зат табылыпты. Зардап шеккендер болса, қазір ауруханада. Денсаулығына қауіп төнген ер азаматтың жағдайы ем-дом қабылдағаннан кейін жақсарып келеді. Ал әйел айтарлықтай зардап шекпегендіктен үйіне жіберілді. Тағы бір әйел ем алып жатыр. Ол полицейлер оқ атқаннан кейін сынған әйнектен жарақат алып деген болжам бар. Мұндай оқыс оқиға Лондонда соңғы рет өткен жылдың қарашасында тіркелген еді. Ол кезде полиция жанкештінің жалған жилетін киген адамды атып тастаған болатын. Қылмыскерді көше жүгіншілері тоқтатам дегенше, ол екі адамды пышақтап, тағы үшеуін жарақаттап үлгергенді. Ғалымжан Қараманұлы, Ұлыбритания, Лондон, арнайы хабар 24 үшін. Жапония таяу шығысқа әскери кемесін аттандырды. Ол Оман шығанағы арқылы елге мұнай тасымалдайтын танкерлердің қауіпсіздігін қамтамасыз етумен айналысады. Бортында 200 теңізшісі бар. Таканами кемесі осы аймақтағы 2 жапон ұшағын толықтырады. Жапон үкіметінің мәлімдеуінше, егер мұнай танкерлеріне қауіп төнсе, әскери кемеге күш қолдануға рұқсат етілуі мүмкін. Бірақ сарапшылар бұл күншығыс елінің конституциясына қайшы дегенді айтады. Себебі онда халықаралық дауларды шешу үшін күш қолдануға тыйым салынған. Ал ресми дерекке сүйенсек, Жапонияға импортталатын мұнайдың 90% осы шығанақ арқылы тасымалданады екен. Қазақстанда жыл сайын еңбек инспекторлары азайып келеді. Қазір елімізде мұндай 260 маман ғана бар. Бүгін тілшілер алдына шыққан еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі осылай деді. Біржан Нұрымбетовтің айтуынша, еңбек инспекторларының аздығы ірі кәсіпорындарды үнемі бақылауда ұстауда қиындық тудырып отыр. Бұдан бөлек тексеріс жүргізуге заң жүзінде бекітілген шектеулер де ықпал ететін көрінеді. Сондықтан жауапты министрлік алдағы уақытта мемлекеттік инспекторлардың мәртебесін көтеріп, олардың санын 2,5 есе көбейтуді жоспарлайды. Сондай-ақ баспасөз мәслихатында Біржан Нұрымбетов зейнетақы қорындағы қаражатты зейнет жасына жетпей жұмсауға қатысты қойылған сұрақтарға да жауап берді. Жеткілікті сома дегеніміз
Бұның негізгі мәні. Бұл зейнетақы есеп шотында өмір бойы кеміне ең төменгі зейнетақы мөлшеріне алуға жеткілікті сома. Ол қанша, мен жаңа айттым, ер адамға сол есеп бойынша 8-де 2 миллион тенге, әйел балаға 10-да 1 миллион тенге. Бұл зейнет жасына жеткен кезде. Соны әйел бала 21-22 жылға, ер азамат 17 жылға ең төменгі зейнетақы мөлшерінде алуға жеткілікті сома, ол жай есептеледі, оны ешкім белгілемейді. Шығыс Қазақстан облысы Бесқарағай ауданында былтыр 72 адам жұмыспен қамту орталығы арқылы өз кәсібін ашқан. Олар алдымен арнайы оқытылы бизнес жоспарларына мемлекеттен 505 мың теңгеден грант алды. Қазір асхана, сән салоны, тіл оқыту орталығы сияқты жобалар сәтті жүзеге асып жатыр. Мал ұстап, жиһаз өнімдерін шығарып жатқандары да бар. Бесқарағайлық Жанар Ташиева көптен жұмыс жүріпті. Нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы туралы естіп, тәуекелге бел буған. Алдымен оған бизнесті жүргізудің қырсыры оқытылып, жартылай дайын ет өнімдерін шығару жобасына 505 мың теңге грант берілген. Менде қазір екі қыз жұмыс істейді. Барлығы таза өнімдер. Бұларды дүкендерге тапсырамыз. Болашақта я жақсы бұл жүріп кетсе, әрине кеңейту ойымда бар. Ал Рада Төлеуханова да осы бағдарлама арқылы сән салонын ашып алды. Бұрын ауданда мұндай нысан болмағандықтан сұраныс жоғары екенін айтады ол. Сондықтан кәсібін кеңейткісі келеді. Бұрын айланысып көрген, бірақ жалдамалы жерлерде істеп жүрдім. Қазір бұл өзімдікі болғандықтан көп уақыт бөлесің, көп тырысасың. Маған айтқан Айсыпаға келінісіне, мен өзім барғам жоқпын, документ өткізген жоқпын. Өйткені маған осы жұмыс жетеді. Маған өзім айтқан осы жұмысты ашсам, маған ол Айсыпаға керек жоқ деп. Үкіметтің берген осы жұмысына рахметін айтам. Осы жұмысын табысы жетіп жатыр. Үш жұмалық курсын тамамдап, одан кейін құжаттарын бизнес жоспарға сәйкес комиссияға өткізеді. Сол комиссия қарастырып, егер де ол біздің ауданымызға қолайлы болса, осы жаңағы бағыттағы бизнес жоспарлары, онда қолдау көрсетіп, осы грантты біз 505 мың әрқайсына осы бүгінгі күнде 72 адамға беріп, биылғы жылда қолдаймыз осы жаңағы аз қамтамасыз етілген отбасыларын, көп балалар аналарды, және де осы жастарды көздеп отырмыз. Осы кісілерге тағы қолдау көрсетіп, осы жұмыспен қамту орталығының бағдарламасына қатыстыруға мүмкіншілік беріп отырмыз. Биылда арнайы білім алып, өз кәсібін ашамын деушілерге мемлекеттен қолдау көп. Тек ынта мен жігер, ниет керек. Болат Көгенайұлы, Медет Өмірханов, Берік Жобалайұлы, Хабар 24, Шығыс Қазақстан облысы, Бесқарағай ауданынан. Жастардың жоғары білім алуына арналған гранттық жобалар өз нәтижесін бере бастады. Мәселен, серпін бағдарламасы бойынша еліміздің шығысына оңтүстік облыстардан келіп оқып жатқан студенттердің саны жыл санап артып келеді. Соңғы 3-4 жылда Өскемендегі екі университеттен 1000-ға жуық түлек бітіріп шықты. Олардың 80% өңірдің өзіндегі әрі өндірістер мен кәсіпорындарда тұрақты жұмысқа тұрды. Ал қазір шығыс пен орталық және солтүстік облыстарда жол құрылысына білікті мамандар жетпейді. Сондықтан жол активтер ұлттық сапа орталығының облыстық филиалының мамандары техникалық университеттің 3-4 курс студенттерін жұмыс барысымен таныстырды. Студенттер жөнделген жолдан сынаманың алынуын, оның тексерілу кезеңін көрді. Олардың көбі оқу практикасын осы зертханада өтіп жүр. Былтырдан бері мекемеге бірнеше жас маман жұмысқа тұрды. Өзімізден оқу тәжірибесінен өткен студенттерді жұмысқа қабылдаймыз. Өткен жылы жол активтер ұлттық сапа орталығы болып қайта құрылған соң жас мамандарды қабылдадық. Олардың бәрі серпін бағдарламасымен бітіргендер. Болашақта да жастарды қабылдауға дайынбыз. Біздің мамандық, например, кең ауқымды болғандықтан біз лабораторияда жұмыс істейміз, жолда да жұмыс істейміз. Сондықтан біз, например, жолға шығатын болсақ, бізді материалдар қандай критерийлермен тексерілетіні бізге өте маңызды. Соны біз білу керек біз. Сондықтан біз осы қандай приборлар қолданатын жаңа технологияларды соның бәрін көріп танысып жатырмыз осы.
Орталық шығыс көлік дәліздің Павлодар арқылы өтетін бөлігіндегі жол құрылысы аяқталуға жақын қалды. Үстіміздегі жылдың жазайларында қолданысқа берілуі тиіс. Бүгінгі таңда автобанды абаттандыру жұмыстары жүріп жатыр. Жол құрылысы аяқталғаннан кейін сынақ түрінде ақылы жол режимі енгізіледі, ол инвестордың көмегімен жүзеге аспақ. Бүгінгі күні анықталып та үлгерген. Атап өтерлігі республикалық маңызға ие жолдардың шамамен 86% қанағаттанарлық жағдайда. Облыс аралық жолдарды қалпына келтіру ісі 80%-ке жеткен. Павлодар облысында ақылы жолдарды енгізу екі кезең бойынша жүзеге асады. Бірінші кезеңі Павлодардан Омбыға қарай Ресей Федерациясының шекарасына дейін жетеді. Ал екіншісі Нұрсұлтан қаласынан басталып Павлодарға одан әрі Семейге дейін енгізіледі. Қазір орталық шығыс көлік жолының Нұрсұлтан қаласына дейін негізгі жұмыстар аяқталды. Көліктер екі бағыт бойынша қатынайды. Енді аз күнде жайық Каспи бассейнінде көктемгі балық аулау маусымы басталады. Бүгінде табиғат қорғаушылар теңізге құятын су арналарының жайық күйін бақылап, браконьерлік ау құралдардан аршу жұмыстарын жалғастыруда. Мұз қатқалы инспекция мамандары өзен мен каналдардан 150 ау құралын шығарды. Алдыңғы болған балық қырғыннан соң мамандар бүгінде айдын үстін қатаң бақылауға алған. Өзен мен шағын су арналарындағы әрбір өзгеріс зерттеліп отырады. Сол 150-дей иесіз ау құралынан 2 тоннаға, шамамен 2 тоннаға тарта қарабалық шықты. Әр түрлі қарабалықтар. Бұл қарабалықтардың жаңағы тірілері суға тірі күйінде жіберілетті, жаңағы ұйықтап қалғандарын дейміз енді, жаңағы кейін суға жібермейтіндей күйде болғандарын иесіз ау құралынан шыққан балық ретінде жаңағы тапсырамыз. Қарайтын болсақ, жайық өзеніндегі балықтың кіруі жақсы. 10 жылдан бері ирандықтарды Абай Құнанбаевтың шығармаларымен отандасымыз Гаухар Омарханова таныстырып береді. Тәржімаші қыз ақынның кітаптарын жинап қана қоймай, оларды орыс, ағылшын және парсы тілдеріне аударумен айналысады. Қазақстандықтың кітапханасында ұлы ойшылдың ондаған туындысы бар. Ол ай сайын кітап көрмелері мен жәрмеңкелерін ұйымдастырып, таяу шығыс халқына еліміздің әдебиеті мен мәдениетін танытып жүр. Фузули Шамси, Шейх Али, Наваи Саади Фердоуси, Ходжа Хафиз Эйхаммеги, Ресидам Эйшойрон, Фариот. Хаким Абайды ирандықтарды әлдеқашан мойындаған. Гаухар Омарханованың айтуынша, аудармада ең қиыны классиктің шығармаларының мағынасы ғана емес, әдеби орамдарында өзгерісі жеткізу. Ирандық жастар Абай Құнанбаевтың шығармаларын Гаухар сияқты қандастарымыздың арқасында танып біліп келеді. Самым можно сказать, великим представителем казахского народа является. Біз елімізді ұлы ақын Абай Құнанбаевтың шығармалары арқылы таныстырып жатқанымызды мақтан тұтамыз. Маған оның өлеңдері мен қара сөздері қатты ұнайды. Сондықтан Иранда әр тілде жарық көрген ақынның барлық шығармаларын жинап келемін. Гаухардың талпынысының арқасында Тегерандағы кітап жәрмеңкелерінің көбі Абай шығармаларынсыз өтпейді. Жергілікті медиа холдингтің бірінде жұмыс істейтін жас қыз ирандықтарды еліміздің мәдениетімен телеарна және радио арқылы таныстырып тұрады. Кітапханамда парсы тіліне аударылған Абай жолы мен қазақ тіліндегі нұсқасы бар. Бұдан бөлек ақынның парсы тілінен ағылшын тіліне аударылған өлеңдері бар. 10 жыл ішінде Гаухар қаншама ирандықтың Абай туындыларына деген махаббатын оятқан санап жеткізу мүмкін емес. Олардың қатары жүз деп саналатын шығар. Себебі ұлы ақынның өлеңдері әр адамның жүрегіне тез жол тауып, баурап алады дейді аудармашы қыз. Дәурен Ақашұлы, Юлия Гнатюк, Дмитрий Лукша, Махмуд Махмуди, Хабар 24, Иран. Германияның ең ірі Берлин мемлекеттік кітапханасы Абай Құнанбаевтың шығармаларымен толықты. Оның ішінде Хаким Абайдың Шағатай тілінде жазылған алғашқы өлеңдер жинағы бар. Бұл бірегей туынды 1909 жылы Санкт-Петербург қаласында басылып шыққан. Бұдан бөлек Берлин кітапханасына ұлы ақынның түрлі тілде жарық көрген электронды нұсқадағы туындылары мен қара сөздері табыс етілді. Қазақстан делегациясы неміс әріптестерімен Абайдың туғанына 175 жыл толу мерейтойына орай бірлескен жобалармен өзге де шаралар өткізуді талқылады. Және де Еуропада Абай мұраларын насихаттауға арналған дөңгелек үстел өтті. Дәл қазірдің өзінде елшілікте болып отырған біздің дөңгелек үстелде қаншама әдемі ойлар айтылды. Осы елшіліктің төңірегінде Абайдың ескерткіштерін орналастыру. Елшіліктің мырзаның айтуы бойынша Дәурен Айтбайұлының Абай өлеңдерін неміс тіліне аудару. Бұл заңды құбылыс. Өйткені немістің ұлы ақыны, ұлы жаңағы композитор болып келетін Гетенің, ұлы ақын болып келетін Гетені алғаш қазақ даласына жеткізген Лермонтовтың аудармасындағы бұл біздің Абай.
Бұл Германиядағы ең үлкен кітапхана. Мұнда неміс тілімен қатар өзге де тілдерде жарық көрген туындылар көп. Енді қорымыз қазақ авторларының шығармаларымен толыққанына қуаныштымыз. Қазақстаннан делегация келіп, Абай шығармашылығымен таныстырғанына алғыс білдіреміз. Әзірге айтарымыз осы. Дені қойып тыңдағандарыңызға рахмет.